Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бәріңізге кеш жарық Астанадан. Жалынды сәлем! Сіздерді сағынып қалдым, сіздерге деген жүрегім жанып міні тікелей эфирге шығып тұрмын. Қалдарыңыз қалай? Баха, сәлем жаным, менің әділ қазыларым ақтөбелік. Қалай болып жатыр, көйлектердің жыры қалай болып жатыр? Дипонте, привет, менің Қошманбетім сәлем жолдап жатыр. Мусульманская посуда, менің Дина деген көршім сәлем жолдап жатыр. Посуда алсаңыздар, осы мусульманская посуда деген парақшада сыртында Алланың 99 аты бар, сүрелері бар, парақшалар бар. Мені көрдіңіз ба дейді, көріп жатырмын бәріңізді. Көп мұжымай тақырыпқа кірсеңіз дейді. Тақырып жоқ, вот именно бүгін мұжиын деп отырым. Көп мұжымай дейді жандарым ау. Тек қана бере бер, бере бер, бере бер деген немен жүрсіздер ғой, системамен. Махинур сәлем жаным, қалың қалай. Қызылордаға қашан келесіз дейді. Бұйырса барып қалам. Сіздің атыңыз кім дейді? Менің атым Құралай. Ал енді қымбатты менің оқырмандарым сіздерге осы 2019 жыл керемет жаңалықтармен маған келіп жатыр. Жақын арада мен негізі көбісі маған айтады, онлайн тренинг өткізбейсіз ба? Тікелей эфирді арнайы тақырыппен айтып ақшамен өткізбейсіз ба деп. Ол мына үйде отырып, осындай түрмен құр сапылдап әңгіме айтқанды мен оны ақшаға сатқым келмейді, себебі ол деген ұят деп ойлаймын өзім үшін енді. Сондықтан мен өзім программист болғаннан кейін мықты-мықты оқыған программистерді тауып, жалдап кәдімгі онлайн сабақтарымды 10 күндік үлкен бір программаға, приложение ғып жасап жатырмын. Құралай ханым деген приложениемен, мысалы, арнай сабақ болады, бір сабақ, сосын бір тақырып, сосын жүйелі түрде кәдімгідей, енді мен Америкада оқыдым, орыстардан оқыдым, батыста қаз онлайн вебинарлар ол бір керемет қылып жасалған. Сондай қылып қазақшаға аударып, тақырыптарымды солай дайындап жатырмын. Егер менің вебинарларым, онлайн сабақтарым қандай да бір шығатын болса, ол мына тікелей эфир сияқты күнделікті осындай жаңа сіздер айтқандай мыжыма әңгімемен құр ол әңгімені жаңағыдай 5-10 мың теңгеге сатқым келмейді. Кәдімгідей, мысалы, бір айлық курстар болады. Бір ай оқисыз үйіңізде отырып, ол мен үшін семинарға келіп, алысқа жүрмейсіз, кәдімгі үйде отырып оқылатын сабақтар болады. Ол кәдімгі программамен қамтылған, жүйелі түрде автоматтандырылған, әрбір сұрағыңызға жауап ала алатындай, сондай дәрежеде бір жоғарғы бір деңгейде жасағым келеді. Оның бәрі қазір жаңағындай жаңартылып, жасалып, бүкіл менің осы оқыған, тоқыған 20 жылдық еңбектерім, бірінші семинардағы, екінші семинардағы болған нәрселердің бәрін осы қайсын программалық жүйеге енгізуге болатынын зерттеп, бәрін жақсылап қазақшаға аударатын аударып, кәдімгі музыка қосатын жеріне музыка қосып, сондай бір әдемілеп жасап жатырмын. Сондықтан бұл тікелей эфирлерім, бұл кешкі сіздермен отыратын әңгіме деп ойлаймын. Бірақ бұл әңгіменің өзі де көптеген сіздерге көмегі тиеді деп ойлаймын. Себебі менің жасымда, мен 22-23 жаста болған кезде, мен жаңадан келін болып түскен кезде, менің отбасымның бір 4 жылдық, 5 жылдық жаңадан бір тай-тай басып келе жатқан кезімізде, егер мені өстіп 40-тағы бір әйел үлкен әпкем отырғызып қойып, мұйыма өстіп ашып, мұй ұйып берсе, осындай өзінің басынан өткен тәжірибелерімен, өзінің оқыған тоқығанымен құр отырып үйде осылай тегін тікелей эфирде айтып берсе, мен ойлардым, көптеген таяқты жемес едім, көптеген қателікті істемес едім. Мүмкін шынымен көптеген өмірге деген құлшынысым басқа болар ма еді, бизнесті басқаша жасар ма едім, балаларымды басқаша тәрбиелер ме едім. Сондықтан сіңлілеріме айтатыным, келіндеріме айтатыным, мен сіздерге осы тікелей эфирде шығып айтып жүретін әңгімем әпке секілді. Мүмкін
Анаңыздан бір естімей қалған, ол енді аналарымыз өте жақсы, біздің әжелеріміз өте жақсы, көбісі маған да жазып жатады. Аналар әңгіме айтпай ма екен, аналар ақыл айтпай ма екен деп. Мен ешқашан ешкімге ақыл айтпаймын. Былай істе, немесе былай істе деп. Өздеріңіз де байқасаңыздар, мен посттарда да тек өзімнің өміріме не көмектесті сонымен ғана бөлсем. Қандай да бір әңгіме айтсам да, қыздар, мен де былай болды, мен күйеуіме былай айттым, сосын ол былай болды, мен балама былай істеймін деген секілді өзімнің басымдағы нәрсені айтамын. Ал енді сізге жаңағындай нақтылап мынандай жаса мынандай жаса деп ешқашан ақыл айтқан емеспін. Сондықтан оны енді шатастырмаңыздар. Енді бүгінгі менің тағы сіздерге қазір айтатыным, әңгімем Қостанайға кетіп бара жатырмын. Қостанайға 31 март күні барам. Ақсарай, Қарағанды мен шатастырып жатырмын. Сұлтан Сарай деген жерде, бір әдемі жерде Қостанайға ең алғашқы рет кетіп бара жатырмын. Сондықтан қымбатты қостанайлықтар, керемет дүние, семинар деген өте керемет дүние. Бармасаңыздар, барғандардан сұрап алыңыздар. Ол деген бір живая энергетика дейді. Ол жердегі шынымен 20 жылдан бері сондай бір нақтылап, жүйелеп жасағаным өзімнің өміріме көмектескен нәрсенің изюминкалары дейді ғой, бір қаймақтарын теріп алып соны айтып жасау деген. Бұл кәдімгідей, мен қыздар көп айтып жатады, орыстарға барайық дейді, орыстар может круче дейді. Шынымен может олар круче, может батыстықтар круче, бірақ мына қазақы нәрсе, мен өзі қазақы менталитетке сай қылып, қазақы біздің түсінігімізге сай қылып, ол сіздің ойлап отырған нәрсені орыстар басқаша ойлайды, иә, татарлар басқаша ойлайды, немістер басқаша ойлайды, а қазақ қазақ секілді ойлайды. Сондықтан қазақтың қыздарына барған дұрыс деп ойлаймын. Себебі көптеген отзывтарды да байқап қалам. Мысалы, орыс кісілерінің семинарына барып дұрыс түсінбегенімізді сізге келіп түсініңіз дейді. Себебі мен ана тілінде, сіздің анаңыздың тілінде, сіздің қаныңызда, біздің гендағы тілдегі нәрсемен айтатын боламын. Енді суды көп ішем, сіздерден сол үшін кешірім сұраймын. Сол 31 март күні Қостанайға бар жатырмын. Келіп қалыңыздар. Қостанайдағы семинар тіпті ерекше болайын деп тұр. Тіпті ерекше болайын деп тұр, себебі әр қалада бір шыңға шығып жатырмын. Қарағандыға келген, осы жерде 5-ші рет семинарыңызға қатысып жатқан қыздар бар. Сосын 3-ші рет семинарыңызға Оралдан ұшып келген, Атыраудан ұшып келген, Алматыдан ұшып келген қыздар Қарағандыға өте көп болды. Қарағандының қыздарының өзі бір жартысы ғана қарағандылықтар болды, қалғаны бәрі басқа қалалардан келді. Басқа қаладан келіп оқу деген өте тамаша қыздар. Ол басқа қаладан оқу деген адам толыққанды өзіне уақытын бөліп, бүкіл миы, бүкіл 100% бүкіл көңілімен сабақты отырады. Ол өзіңнің қалаңда оқыған кезде үйді ойлап отырасың, күйеуіңді ойлап отырасың, балаңды ойлап отырасың, кету керек, қаншада кетем. Ал енді сен жандай сұранып, әпкеңмен, сіңіліңмен, жеңгеңмен, енді бұрын мені күйеуім басқа қалаларға жұмысқа жіберген, ой, семинарға жіберген кезде көбінесе қасыма жеңгелерімді, жаңағындай қайын сіңілдерімді қосып жіберетін, солай келсеңіз шынымен өте көп нәрсе аласыз деп ойлаймын. Қостанайдың семинары, енді оны сөзбен айтып жеткізе алмаймын, керемет болғалы тұр. Павлодар мен Қостанайға осы солтүстікке бірінші рет кетіп бара жатырмын, себебі бұл жерге ешқандай әлі семинарлар болған жоқ. Шынымен барып солтүстіктің қыздарын, суық қыздарды жүрегіммен жылтайын деп отырмын. Енді бүгінгі айтатыным тағы да мына ғажап дәптер туралы айтқым келіп тұр, себебі мен бұны семинарларда сатып жүрмін, біздің кітап сататын қыздар да бар. Бұл деген ғажап дәптердің бір ерекшелігі, бұл арнайы сізге күнделікті жалқаулардың жұмысы. Бұл негізі психологияны өміріңе енгізу, мына рухани нәрсеге бет бұру деген өте қиын қыздар, өте қиын. Себебі мына желкеңнен тартып тұрады, мына шәкеңдер желкеңе отырып алады. Апаларымыз айтушы еді, албасты бір басып тұрады деп, сол албасты кәдімгідей басып отырып алады. Бір ойланып бір нәрсені жасайын десең, бір нәрсеңді оқиын десең, жаттайын десең, бір Алланың 99 атын жаттап алайын десең, бір албасты басады да тұрады. Себебі сіздің жақсы болғаныңыз ешкімге керек емес, сіздің бақытты болғаныңыз керек емес, сіздің әдемі болғаныңыз керек емес. Сол үшін мына ғажап дәптерді мен өзім өте жалқаумын. Сол жалқаулығыма байланысты өзім секілді жалқауларға жасап қойғанмын. Бұның ішінде 3 айға арналған күнделік бар,
мынандай қазір жақсылап тұрып теріс қаратып телефонда түсіремін. Ол үш ай деген 90 күнге арналған кәдімгі датасы мен күнделікті. Бұл ғажап дәптер сіздің ручканың ортасына салып қоясыз, төсегіңіздің басында, жастығыңыздың басында, немесе қасында тумбаңызда тұру керек. Күнде таңертең міндетті түрде сіз осы ғажап дәптерді толтыруыңыз керек. Бұған бір 5 минут, 3 минут қана уақыт кетеді. Бірақ нәтижесі супер. Өзімді жаңағындай жетелеп осы нәрсеге алып келген, осы психологияға үйреткен негізі күнделік жазу, осы жазбалар. Сондықтан осы ғажап дәптерді алыңыз, жасаңыз. Енді оны мүмкін үйдегі бір 12 беттік дәптермен де, 20 теңгенің дәптермен жасауға болады. Бірақ мына дәптерде кәдімгідей менің энергетикам чувствовать етесіз. Төсегіңіздің басында тұрған кезде таңертең оянғанда как будто қасыңызда құралай тұрған сияқты. Тұр, жаз, неғып жатсың деген секілді. Сондай менің қабағымды, менің сөзімді, менің даусымды еститін боласыз. Ал енді мен бұның ішін жақсылап тұрып сіздерге түсіндіріп көрсетіп жіберейін. Мен мына жерде мына кеше Қарағандыдан алып келген әдемі гүлдеріме мақтанайын. Біразын қыздарға беріп жібердім. Иісі бұрқырап тұр да, соны сіздерге. Жазу адамдарға жаратушы сыйлаған ерекше қасиет деп мен мына жерге жазып қойдым. Ең нашар қарындаш ең керемет жадыдан да мықты болады деген орыстың мақалында жазып қойдым. Мына жерде арман тілек жазулардың қырсырын мен жұтамын. Телефоным дұрыс. Балалар ойнайды да дұрыс, мұтты болып қалады. Ғажап дәптерді қолдану ережелері бар мына жерде. Сосын жасауым керек оң жұмысы. Міндетті түрде осы нені жасамай жүрсіз? Мысалы, ағылшынша оқиым деп оқымай жүрсіз ба? Намаз оқиым деп оқымай жүрсіз ба? Бір бөлмемде кладовкамды жинайым деп жинамай жүрсіз ба? Бір кітапты оқиым деп оқымай жүрсіз ба? Осыны тізіп, мүмкін ол оннан да көп болуы мүмкін. Мына шеттерге тізіп жазуыңыз керек. Себебі жазу арқылы мына жерде аффирмацияларды жаздым. Өзгерткім келетін 10 қасиетім. Қыздар, мен әрдайым айтам, тағдырды өзгерту үшін мінезді өзгерту керек. Егер тағдырың ұнамаса, мінезіңді өзгерту керек. Өзгерткім келетін 10 қасиет, өзіңе ұнамайтын 10 қасиетіңді мына жерге міндетті түрде жазып қоюың керек. Өзгереді бәрі. Сосын 99 арманым. Бәтінкеңнің бауы үзілсе де Құдайдан сұра дейді. Сол 99 арманыңызды бәрін тізіп жазасыз мына. Бәрін прям нақты ойланып, четко, четко, четко. Бұл армандар қалай жазылатын, міне бірінші бетінде кәдімгідей нұсқаулығын жазып қойдым. Одан кейін армандардың барлығы орындалады, әсіресе менікі деген. Енді міне күнделікті таңғы тілек басталады. Міне мынау 90 күнге арналған. Осы 90 күннің тілегін мына жерге жазасыз. Таңғы тілек бірінші. Таңғы тілек дегенге қыздар, өзіңіздіге жазбайсыз. Именно басқа мына жердің таңғы тілекті өзіме қаратып түсіндіріп жіберейін. Таңғы тілекке міндетті түрде өзіңізде жоқ нәрсені жазасыз. Мысалы, сіз ұл туғыңыз келіп жүре, бірақ өзіңізге тілемейсіз. Құдай, маған ұл бер, маған демейсіз. Өзіңіз сияқты туысқаныңыз болсын, құрбыңыз болсын, тура өзіңіз сияқты бір көршіңіз болсын. Ол сұрап жүрген, баласыз болып жүрген бір адамды аласта, я Алла тағалам осы Гауһарға чекесі торсықтай миллион ұлдан артық бір мықты ұл бере көр деп жазасыз. Немесе үйіңізді сата алмай жүрсіз, иә? Ол үш тілек жазу керек болады. Үйіңізді сата алмай жүрсіз, тура өзіңіз секілді үй сатып жатқан бір құрбыңызды, туысыңызды біреуді табасыз да, осы жерге екіншіге я Алла, мысалы, Құралайдың Алматы қаласындағы 2 бөлмелі пәтерін 100 мың долларға сата көр деп сұрайсыз, тілек, біреуге тілейсіз. Одан кейін үшінші, мысалы, тағы не керек сізге? Жұмысқа шыққыңыз келеді, күйеуіңіз жұмысқа бір жерге жұмысқа шықсын, мысалы, бір заводқа, иә. Сонда тоже біреудің күйеуін тілейсіз. Мысалы, жаңа Маржанның күйеуі соңға бастық болса екен деген секілді. Енді не тілейсіз, өзіңізге шуба керек болса, басқа біреуге тілейсіз. Осы таңғы тілек именно басқа біреуге тілейсіз. Міне, таңертең тұрдыңыз, ручкаңызды алдыңыз, ертеңгі дата. Мына жерге 1 март дейсіз де, 1 тілек. Жазасыз, екінші тілек жазасыз, үшінші тілек, үш адамға тілек жазасыз. Бұл таңғы тілек қайталануы мүмкін. Пока сіздің өзіңіздің өміріңізге сол орын алмағанша қайталана берсін. Мысалы,
ұлды тілеп жүрсіз ғой, иә, мысалы құдай ай гауһарға бір ұл берші деп тілеп жүрсіз, соны үш ай ма екі ай ма тілеп күнделікті қайталап жаза беруге болады. Үйіңіз сатылғанша сол жаңағы құрбыңыздың үйін сатылса екен сатыл, күнделікті ертең 2 март, оның әр күні 3 март тура осыны қайталай бересіз. Келесі алғыс айту графасы. Бұл жерге сіз алғысты айтасыз, бірақ бұл қайталанбау керек. Күнделікті басқа, мысалы 1 март күні неге алғыс айтасыз? Кешегі 28 февральда қандай сізде жақсылық болды? Балаларыңыздың аман есен болғанына, мысалы қандай бір кітапты оқып бітіргеніңізге, әйтеуір өміріңіздегі бір қандай да бір нәрселерге алғыс айтып осы жерге жазасыз. Мына алғыс айту деген кішкентай ғана бір мелочьтардан бастап рахмет айта беру керек. Біз мысалы алғыс айтыңыз десем, кейде қыздар айтады, қалай айтам алғыс, кімге айтам алғыс, өмірімде ешқандай алғыс айтатын нәрсе жоқ деп. Сонымен ана қызық бір анекдот айтып жүрем, бір алқаш біреудің күйеуі өліп қалған ғой, сосын жылап отырса бәрі айтыпты, жақсылығын айтып жылап, марқұмдарды жақсылығын айтып жылау керек десе, жаңағы әйел жылап отыр дейді, жаным ау күйеуім мас кезінде құспаушы еді деп, арақ ішсе құспаушы еді деп. Сол секілді күйеуіңіздің қандай да бір жақсы қасиетін болсын, әйтеуір тауып алыңыз да алғысыңызды айта беріңіз. Балаларыңыз үшін алғыс айтыңыз, үйіңіз үшін алғыс айтыңыз, мейлі ол бір арендованный квартира болсын, не болсын, соның бәріне күнделікті бұл алғыс айту графасы, мен мына жерге міне жазып қойдым, қайталанбау керек. Күнделікті мысалы 1, 2, 3, 4 қайталанбау керек. Әртүрлі алғыс айтасыз. Одан кейін арман тілектеріңіз. Арман тілектеріңіз қайталанса да болады, қайталанбаса да болады, өзіңіз білесіз. Сосын әр айда сыйақы ретінде сіз қанша ақша аласыз, қанша ақша сізге керек, күнделікті соны жазып отырасыз. Міне, ғажап дәптер деген осындай бір кішкентай нәрсе, сондай бір әдемі нәрсе. Өзіме қатты ұнайды, Құралай ханымның ғажап дәптерлерін алыңыздар. Менің кітап сататын әрбір қалаларында 50 шақты қалада, Ақтау, Жаңаөзен, Бейнеу, Алматы, Астана, көп менде рекламада бар, мынандай актуальный деген жерде домалақта да тұр, одан кейін төменде посттарда да рекламалар бар. Вот соны мен сіздерге айтқым келген. Енді жарнама осымен бітті. Енді комментариімді қосып қояйын, сіздерді дауысым естіліп тұр ма? Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Негізі бүгін сол сіздерге Қостанайдың семинарына бәріңізді шақырғым келіп отыр. Басқа қаладан келіңіздер, осы ғұмырым сұлу болсында бұрын болсаңыздар да қайтып келіңіздер. Себебі одан бері көп нәрсе өзгерді. Мен Америкаға барып келдім, Индияға барып оқып келдім, осы Астананың өзінде 1-2 семинарға бардым. Сондықтан кәдімгідей өсіп жатырмын мен де сіздермен бірге, сіздер де өсіңіздер. Ғажап дәптердің бағасы 3,5 мың теңге региондарда. Құралай ханым, қанша кітап оқысам да тым түсінбеймін, неге дейді? Кітап оқысаңыз, түсінбесеңіз, дұғадан бастаңыз. Алланың 99 атын жаттаңыз, оқыңыз, күнделікті бір 5-10 аттан жаттай беріңіз. Алла зейініңізді ашып, санаңызды ашсын. Талдықорғанда да бар, мен сізден энергия аламын, шабыт аламын дейді. Ой, рахмет жаным. Благодарю по желанию, Маржан дейді. Нақты айттым ба? Ол дәптерде не бар дейді? Қазір мен сақтап қоям прямой эфирді. Ол дәптерді қазір ғана айтып болдым. Атырауға мен 2 рет барып кеттім, сондықтан әлі белгісіз. Қарағанды қаласында Назгүл Серікқызы деген қызда бар. Менің кітаптарымның рекламасын тауып алыңыз посттарымда. Есте сақтау қабілетім төмен дейді. Есте сақтау қабілетім төмен деп көбісі мысалы дәрі іштім, операциядан болды, үйтті бүйтті деп жатады. Негізі енді ренжімеңіз, енді қатты айтсам. Негізі памет жоқ деген ол, ес жоқ деген ол, ми жоқ деген сөз ғой. Негізі мына адамда трансплантация дейді ғой, мысалы бүйректі ауыстырады, неше түрлі аяқты, аяқ қойып береді протезбен, иә, құлағыңды тігіп береді, әйтеуір қандай орган болсын әйтеуір тігіп береді, тісіңді салып береді деген секілді. Тек қана салынбайтын орган ол ми екен. Миды ғана адамға жасап бере алмайды. Мидың даже бір кішкентай, енді алла сақтасын, кішкентай миға зақым келсе, чуть-чуть бір инедей
зақым келсе, медиктер білет, адамның есі ауысып кетеді. Адамның бір ойлау қабілеті, көру қабілеті, есту қабілеті, иіс сезу қабілеті, сөйлеу қабілеті арылады екен. Сондықтан, мына мен сіздерге семинарға келіңіздер, кітап оқыңыздар, саморазвитие дейді ғой, өзіңізді өзіңіз жоғары қарай жетелеңіз, үйреніңіз, ақылыңыз жоқ болса сатып алыңыз деп жетелеп жатқан себебім қыздар, міне сол. Миды ғана ешкім салып бере алмайды. Миды тек өзің салып аласың өзіңе. Ал енді басқа нәрсені күйеуім де тыңдайтын болды прямой эфир дейді. Рахмет. Қыздар, мен деген осы үшінші семинарымды көпшілікке жасайын деп жатырмын. Ер адамдарға да, әйел адамдарға қылып. Сондықтан күйеулеріңізді де дайындай беріңіздер. Алланың 99 есімінің қайсысын дейді. Әр қайсысы ғажап. Ол әр қайсысы көркем. Алланың 99 есімін жаттап алсаңыз, Алла Тағаланың сізге берері өте көп болады. Күнделікті сіздер бір жаққа кетіп бара жатасыздар ғой, дүкенге кетіп бара жатасыз, балаңызды мектептен алуға кетіп бара жатасыз, садикке кетіп бара жатасыз. Кетіп бара жатқан әр шағыңызбен, әр қадамыңызбен я Аллах, Ар-Рахману, Ар-Рахиму, Аль-Малику, Аль-Құдысу, Ас-Саламу. Айта беріңіз, айта беріңіз, жаттай беріңіз, күнделікті жаттай беріңіз. Ол сіздің миыңызда негатив нәрселер сіздің нейрондарыңызды шатастырып, миыңыздағы әр бір нәрсеңізді қинағанша, одан да жаңағы Алланың 99 есімдері болған жақсы. Мына нейрондарды былай түсіндіреді, мен енді жаңағы Америкада оқып, сондай бір мықты-мықты психологтардан оқып жатқандағы түсінгенім, сіздерге айтып берейін. Нейрондар, мына адам өте қатты қуанғанда, немесе өте қиналып, депрессияға дейміз ғой, біз қазір бір сол бір модный сөз болып кетті, депрессияға түскен кезде тартылады екен былай. Резинка сияқты тартылып қиналып жүреді екен. Сондықтан мен сіздерге ренжімеңіздер, өкпелемеңіздер, әрдайым бір қуанышты, оптимистті, бір позитивті нәрсеге көңіл бөліңіздер дейтінім. Нейрондар адамның бір гармония қалпында, тыныштық кезінде, бір әдемі қалпында нейрондар өз әдемі сәтте тұрады екен. Мына бүйтіп нейрондар тартылған кезде, үзіліп кеткенде не болады білесіздер ма? Адам алжып кетеді екен. Нейрондар үзіліп кеткен кезде память жоғалады екен. На есте сақтау қабілетім жоқ деп жаңа айтып жатыр ғой. Сондықтан мына сіздің депрессияға түскеніңіз, сіздің бір жаман негативқа түскеніңіз, қыздар, қиналған өлеңдерді тыңдамаймыз жаңағы. Өкініш деп өкіріп отыратын музыкалар емес. Өзіңізді көтеретін, рух беретін жаңағы мен қазақпын деген бір өлеңдер бар ғой. Сондай секілді өзіңізге бір күшті-күшті өлеңдерді таңдап алып, әрдайым андай не дейді, саналы түрде өзіңізді позитивқа тұруға керек. Саналы түрде түк мына іштеңке кірмейді, жақсылық кірмейді, все плохо, кредит, күйеу, бірқ, анау бірқ, енем бірқ, бәрі жаман болып тұрса, Алланың 99 атын жаттаңыз. Болды. Соны жаттай беріңіз. Бірінші, сіздің нейрондарыңыз қалыпқа келеді, миыңыздағы. Екінші, кәдімгі өзіңіздің жүректің соғысы, қан айналымы дұрысталады. Сол кезде барып, сізде уже ойлау қабілеті, сізге ақпарат кіріп бастайды, оққан кітабыңызды жұтатын боласыз губка тәрізді. Прям біреудің бір айтқан телевизордан бір сәт көзіңіз қадалып қалмай бір ақпаратқа, сондай прям кіретін болады бәр нәрсе. Ол ми жоқтық, есте сақтау қабілеті жоқ деген просто ми жоқ. Кейде сондай музыканы іздеймін дейді. Зачем нейрондарыңызды жыртасыз одан арман? Өзі жыртылып уже түгі қалмаған. Баяғыда бізге айтушы еді ғой, шариктарын жетіспейді деп. Сол секілді ол кәдімгідей мидағы шариктар, ми деген қыздар өте әлсіз, но өте ғажап нәрсе. Оны деген ешқандай айттым ғой, миды бір адам тіпті операцияның өзін жасау өте сондай бір опасна миға. Сонда сіздер сол миды жаттықтыруды самый последний нәрсеге қоясыздар. Денеңізге көйлек аласыз, тамақ аласыз, асқазанға тығасыз, витаминдер ішесіз. А вот миды деген бұл тек қана оймен келеді. Мына жануарлар деген өте кайф өмір сүреді екен. Бізге кажется, что ит, там шошқа страдает сияқты. Они не страдают, оларда разум жоқ. Шошқа тамақ ішкен кезде өте қатты рахаттанады екен. Мысалы, адам төсек ләззатын, мысалы, оргазмда сондай бір рахаттанады ғой, тура сол секілді маймылдар тамақ ішкен кезде, мысалы, қандай қойлар, сиырлар күйсеген кезде олар кәдімгідей рахаттанып өмір сүреді екен. Тек қана бұл 18 мың ғаламда қатты қиналып өмір сүретін тек адам ғана, себебі ода разум бар. Біз тәттіні, аштыны, жаманды, жақсылықты, қараны, ақты бәрін ажырата алатын тек біздерміз. Сондықтан бізге ол, сіздер ойламаңыздар, мен келдім өмірге, маған бақытты өмір сүру керек деп.
прям құдай маған бақытты байлықты бәрін бере салу керек, прям кайфовать етіп өмір сүруім керек. Онда сіз мал болып кетесіз. Қарны тоқтық, қайғысы жоқтық, аздырар адам баласын деп абай атамыз айтқан. Сондықтан кәдімгідей сіздер сұрақтарды қоймай менің сөйлеп жатқан нәрсемді тыңдасаңыздаршы. Жандарым ау жарайды, сіздерді құт сәлемасыз ба, менің басым көп ауырады, не істеуге болады? Сақина деген болады негізі, қазақта мынандай не болады, сондай бір сақинаның ырымын беріңіз біреуге, жақсылап сақина, алтын сақина сыйлаңыз. Оны есімін жаттап алдым дейді. Молодец. Сыртымыздан айтылатын ғайбат, өсек сөздерді құтылатын тәсіл бар. Мен сыртымнан өсек айтылса өте қатты қуанам, себебі энергия беріп жатыр маған. Энергияны беру арқылы олар маған ақша төлеп жатыр. Энергия деген ол ақша. Біреу мен туралы айтса, значит, маған ақша келеді. Дәптердегі тапсырмаларды орындап жүрмін дейді. Арқама ауыра береді дейді. Арқасы ауыратын қыздар бұл күйеуі жоқ қыздар, көбінесе арқасы ауырады. Защита жоқ, жаңа қорғаным жоқ дейді ғой. Енді күйеуі болса да күйеуінен нақты сондай бір қорғаныш көрмейтін қыздар, сондай қыздар негізі арқасы ауыра береді. Жаттамай тыңдаса бола ма дейді Алан 99 есімін. Жаттамай тыңдай беріңіз, бір күні өзі жаттап қалады. Арқа туралы жаңа айтып жатырмын ғой. Көбінесе жас қыздарда, мына отырып қалған қыздарда арқа ауырады, себебі бір опора жоқ. Арқаға деген сондай бір енді психосоматикасы ғой бұл жаңа аурулардың. Негізі кез келген аурудың психосоматикасын көбінесе Луиза Хейдан оқимын, мен Синельниковтан оқимын, соның кітаптарын алып оқысаңыздар болады. Кәдімгідей арқа не үшін ауырады, бас не үшін ауырады, соны түсінетін боласыздар. Күйеу болса да бір белгілі бір күйеуіңнен бір опора болмаса, қорғаныш болмаса, күйеуіңнен бір сондай бір жақсылықты, өзің армандағандай жақсылықты көре алмасаң, сол кезде арқа ауыратын болады. Негізі әйел адам сосын қатты көп қозғалғанда арқасы ауыратын болады. Өте көп движение болған кезде арқасы ауыратын болады. Негізі әйел адам бір табиғатында өте бір мамыржай, бір гармонияда сондай бір сәтте өмір сүру керек екен. Себебі енді осы тікелей эфирде көп нәрсені айтуға да ұят, мен семинарда айтушы едім бұндай нәрселерді, бірақ енді мені қыздар оқып отыр, жігіттер өздеріңіз менен вообще отпишитесь, мені тыңдамаңыздар, шығып кетсеңіздер болады. Себебі көп қыздарға деген, қыздардың, жігіттердің құлағына алтын сара, қыздарға айтамын мен көбінесе ақпаратты. Әйел адам мысалы яйцеклетка, иә, ол әйел адам яйцеклетка, ол ешқашан қозғалмайды, ол бір әдемі қалпында тұрады. Қозғалатын, жүгіріп келетін ол сперматозоид. Ол мұрская энергетика, иә. Сол секілді еркек адам әрдайым қозғалыста болу керек. Еркек адам қозғалмай қалған кезде ол ауыратын болады. Еркек адам диванда жатқан кезде ауыратын болады. Өлім оған тезірек келеді. Сперматозоид қозғалмай бір жерде тұрып қалса, ол өліп қалады, иә. Например, қозғалмай тұрып қалса өліп қалады. Ал ол қозғалып жеткен кезде ол уже адамға айналады, иә. Өзінің жаңа межелі мақсатына жетеді, яйцеклеткаға жетіп, сол яйцеклетканы оплодотворить етіп, содан кейін ол жаңағы өмір сыйлайды. Сол секілді еркек адам, ол сперматозоид қой, еркек адам қозғалмай бір жерде отырып қалған кезде ол не істейді? Өледі. Өлімді жақындатады өзіне. Мысалы, әйел адамдардың көп ұзақ өмір сүретіні де сол, еркек адамдардың өмірінің қысқа болатыны да сол. Себебі еркек адам әрдайым қозғалыста болу керек. Күйеулеріңізге айтыңдар, двигайся деп. Двигайся, двигайся. О, ты сперматозоид, у тебя прям заложено по природе, табиғаттан, Алладан сен солай жаратқан. Сен әйел емессің, сен еркексің, сен просто тіпті жұмысың жоқ болса да сен қозғалып жүруің керек. Әрдайым далаға шығып келгенің сенің энергия, далаға шығып жүріп келгенің өзі саған ақша. Сондықтан ер адамдар көбінесе қозғалыста болу керек. Ер адамда әрдайым астында көлігі болу керек, жаңа темір тұлпар болу керек деген секілді қазіргі заманда. Ал әйел адам керісінше, біз полностью энергияны ауыстырып алғанбыз ғой, біз керісінше сперматозоид болып кеткенбіз да, мыңмен жүреміз прям қозғалыстың, содан кейін біздің арқамыз ауырады, содан кейін біздің жатырымыз ауырады, содан кейін біздің төсіміз ауырады. Себебі чем больше қозғалған сайын, чем больше біз табиғатымызды ауыстырып алған сайын, біз мужская энергетика бізде преобладать етеді да, мужские женские органы алып тасталынады. Уже саған құдай айтады да, зачем саған женский орган, зачем саған груди, зачем саған матка деген секілді алып тастайды да, сен еркексің, себебі сен хочешь двигаться, хочешь там горы свернуть, жаңағы орыстар айтады ғой, горящую избу немед бірдеңке на коне дей ма, горячую избу остановить па, бұрын әшейінде ауыз жаппас сөз, той дегенде өлең таппас деген осы болып қалды ғой.
Сол қыздар еке, ешқашан өздерінің яйцеклетка екендерін ұмытпаңдар. Жігіттер өздерінің сперматозоид екенін ұмытпасын. Сондықтан ол Алланың оны мен шығарып, немесе бір қандай да бір кісі ойлап тапқан емес, бұл Алла тағаланың бізге сондай жаратылысы, жаратқаны. Сол өзіме алып кеттім ғой. Сапылдап отырып лишний әңгіме айтып қоямын. Бизнес жақсы жүру үшін Бақара сүресінің нелері өте күшті, соны оқыңыз. Аятул Курсиді оқыңыз. Сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Менде кішкене уақыт бар. Қазір менің де лимитім бітет. Жаңағы тыква превратится. Немет, карета превратится в тыкву. Амиян жайлы айтыңызшы дейді. Қыздар, амиянды де алыңыздар. Осы жылы мен керемет амияндар шығардым. Әйел адамның құты, әйел адамның берекесі ол кошелегінде, амиянында. Сондықтан олар дайым таза болу керек, жаңа болу керек. Баяғыда байдың бәйбішелері кәдімгідей қолдан алтыннан сыртын жалатып, күміспен әрлеп, сондай бір керемет амияндар ұстаған. Себебі сіздің берекеңіз жаңағы шкафыңызда, шкемдеріңіздің арасында ақшаңыз қалмау керек, ақшаңыз әдемі жерде сақталу керек. Сондықтан таза теріден тігілген Құралай ханым деген мықты кәдімгі өзімнің зарядтаған амияндарымды алыңыздар. Менің профилімде номерлары бар, сол жерден алыңыздар. Күйеуіміз екеуміз көп ұрысамыз, мен қызғаншақпын, не істесем болады дейді. Енді сіз жас шығарсыз, негізі әйелдер бір 30-ға келгенше сонша қатты қызғанады, 30-35-ке шейін. Сондықтан өмірде сіздің күйеуіңізден басқа да қызығыңыз болу керек. Кітап оқыңыз, өзіңізді өзіңіз өсіріңіз, ағылшынша үйреніңіз, балаңызға қызығыңыз. Сіздің қазір бүкіл өміріңіз күйеуіңіздің айналасында. Сіз қызғана берген сайын сіздің энергияңыз түсе бастайды. Қызғана берген сайын сіз күйеуіңізге сүйкімсіз болып кетесіз. Енді төменде менің посттарым көп, соны оқысаңыздар. Сізге шығармашылық табыс тілеймін. Семинарда энергетика шынымен де бөлек және әсерлі екен, семинарға барғанда ғана түсінеді екенсің дейді. Рахмет жан. Соны мен айтам, түсінбейсіңдер ғой. Сеға тартуға болады менің амиянымды. 8 мартқа сеға тартыңыздар. Көршіміз тисе береді дейді, қалай құртуға болады дейді. Мен көршілер туралы сіздерге бір әңгіме айтпайын. Бір пост қылып жазғам, өшіп қалған ғой деймін, сол постты таппай қойдым. Баяғыда біз деген үш қызымыз болды, сосын біз 4-ші этажда тұрдық бір квартирада. Астымызда бір орыс апа тұратын. Сосын жаңағы балалар шулайды, сағат 10-ға дейін ана кісі келіп алады, сағат 10 болды ма келеді де. Балаларыңды шулатпа, ертегі айтып бер, не деген осы қазақтар толтырып туа бересіңдер. Шулайсыңдар, мазан аласыңдар деп, біресе милиция шақыратын, сондай бір енді панельный үй Алматыда микрорайонда, сонда қат естілетін. Содан кейін бір күні мен осы егіздерге аяғым ауыр кезде, қыста, май айында тудым да, қыс бойы аяғым ауыр, пальтоның үстінде, шубаның ішінде көрінбейді. Сонымен көктем осы март, апрель кезінде пальтомызды шешіп, бір көйлекпен шығып едім, анау площадкада мені көрді. Ты что, опять беременна деп? Сосын шошып кетті жаңағы апам. Вот казахи, размножайтесь, как тараканы, жынданып маған енді айтпаған сөз жоқ. Сонда мен күнде отырып жылайтынмын, Құдайдан сұрап, Құдай ай, мына апа мен қашан тыныштығымды береді, қашан бізде үлкен жер үй болады деп. Сонда бір күні балаларымызды босанып, роддомнан егіздермен шықтық. Сөйтіп бірінші жана қыз өзі 2 килограмм бірденке қарақатты көтеріп, мен лестницадан көтеріп келе жатырмыз. Сосын қараттен біледі ғой, менің 3 қызым бар екен. А чё родила? Опять девочку родила? Деп маған үстіп қарап тұр. Как раз өз площадкасында есігін жауып тұр екен. Сосын өтіп бара жатырмын да деп 4-ші этажға қарай. Артымнан Талғат таңатты алып келе жатыр. Мынау бүйтіп көзі былай шықты да. А чё у вас двойня? Я буду Бога молить, что вы переехали деп. Сол кісінің молитвасымен ба, жоқ, мен өзім солай қатты Құдайдан сұрадым ба, сол жылы сол үйімізді сатып, жаңа Қошмамбеттен үлкен үй салып, көшіп кеттік. Сондықтан Алла тағала бәрін береді, жақсылап сұрасаңыздар бәрін береді. Сұрай беріңіз, сұрай беріңіз, сұрай беріңіз. Негізі мына жасап жүрген армандар картаңыз, жазып жүрген әрбір арман тілектеріңіз, қыздар, бәрі орындалады.
мен алдында үш бөлме туралы бір не айтқам, техника айтқам YouTube-та бар, сақтап қойдым прямой эфирлерімде. Прямой эфирлерді де тыңдай беріңіздер. Басында мүмкін құлағыңызға кірмеуі мүмкін, тыңдағыңыз келмеуі мүмкін. Чем құр өлең тыңдағанша, құр қандай да бір бос әңгімен тыңдағанша, осындай психологияны, рухани әңгімелерді көп тыңдаңыздар, сүрелерді тыңдаңыздар. Себебі, кәдімгей, мына айтып тұрмын ғой, нейрондарыңыз мидағы орнына келеді. Аффирмацияларды айтыңыздар. Сонда бәрі орнына жақсылап келеді. Балалар арасы неше жас болу керек дейді. Өзіңіз білесіз енді оны. Арман картасын қашан жасаса болады, наурызда бола ма? Армандар картасын қыздар мен кез келген кезде жасай беремін. Кез келген таңертең тұрып жасағым келіп кете ма? Жасаған кездерім болған. Күндіз жасай берем. Құдайдың мен үшін әр күні құтты. Егер Құдайдың бір күні жаман, бір күні айтуды, бір күні тумай қалды деген секілді сондай нәрсе болса, Құдайдың мына күні жұма күні жаман, немесе дүйсенбі жаман деген болса, сол күні адамдар ғана өлетін еді жаман күні. Адамдар тек жақсы күні туылатын еді. Ал енді адам күнделікті дүниеге келеді. Күнделікті Құдайдың әр күні мен үшін құтты. Құралай ханым, Астанаға семинар өткізіңізші. Астанаға керемет бір семинар өткізейін деп жатырмын. Үшінші семинарды үлкен жоқ, керемет басқаша форматта. Себебі бұрынғы өткізіп жүрген семинарларым өзіме уже қызық емес. Бір керемет қылып, басқаша қылып жасайын деватым. Лайк баспаңыздаршы дейді. Одан не болады лайк басқан баспағаннан? Бір қыздан кейін көтере алмай 7 жыл болды, кеңес беріңізші дейді. Аль-Халику, Аль-Барию, Аль-Мусавиру. Осы Аллахтың үш атын күні түні мың рет айта беріңіз. Күніне мың рет айту керек. Еңбек қормын, әдеммін, өз өзімді жақсы көремін. Осы уақытқа дейін үй алдым, машина алдым. Аллаға шүкір, мен өзім сияқты жігітке тұрмысқа шыққым келеді. Үйдегілер шаршатты дейді. Өз жаным менің. Шығасың Алла тағала өзі бұйыртқан күні. Қатты қиналма, қызмет істеу үйрену керек. Күйеуге шықпаған қыздарға көбінесе қызмет істеп үйрену керек. Себебі әйел болу ол 24 сағат қызмет істеумен бірдей, күні түні. Сондықтан күйеуге шығамда бір бақытты өмір сүрем десеңіз, ол деген қате түсінік. Негізі Алла тағала сізді қатты жақсы көреді. Әрбір адамды біздің екі иығымыздағы екі періштеміз сақтап отырады. Жас қыздардан неге күйеуге шықпадым, неге күйеуге шықпадым дейді. Себебі сізді құдайыңыз да сақтап жүруі мүмкін. Себебі сіз күйеуге шықсаңыз, ажырасып кетуіңіз мүмкін. Шыдамауыңыз мүмкін, қиналуыңыз мүмкін. Содан сізді қорғауы да мүмкін. Себебі сіз қызмет етіп үйренбеген шығарсыз. Сіз өзіңізді өзіңіз ғана күтіп үйренген шығарсыз. Кәдімгідей үйдегілеріңізге пирог пісіріңіз, первый, второй, третий пісіріңіз. Күйеуге шықты деген оның күніне үш уақыт тамақ пісіру. Менің бір ерке қайын сіңілім бар еді, сол күйеуге шығып, өзі 30-ға келіп күйеуге шықты да, сонан кейін 1-2 күннен кейін, бір аптадан кейін маған телефон соғып сөйлесіп, қалай енді күйеуің қалай, бәрі жақсы ма десем, оказывается, надо каждый день готовить, да, дейді. Не там каждый день емес, күніне үш уақыт дайындау керек деп. Сол секілді сіз өзіңізді ғана күтіп үйреніп қалсаңыз, күйеуге шыққаннан кейін ол деген екі есе, мың есе, тем более біздің қазақтарда қайын жұрт деген бар, ене деген бар, қайын ата деген бар, оның бәрін күту керек. Сондықтан может сізді Құдай сақтап жүр. Қазірден бастап үйреніп, кәдімгідей мен дайынмын, қызмет етуге дайынмын, тұрмысқа осындай дайынмын деген, тұрмысқа шықтым дейді ғой қазақ. Тұрмыс деген это быт. Сонда сіз егер оның түрін түсінсеңіз, сіз тұрмыс, сіз жұмыс істеуге шығасыз. Сіз күйеуге шығып бір бақытты болып ана спальныйда 5 жұлдыз болып жатамын деп ойласаңыз, сіз қатты қате түсінік. Павлодарға билеттер сатылып жатыр ма дейді. Афишасы бір аптадан кейін шығады қыздар. Қоғамға керек жоқ деп өз қарсылығын білдірді. Сіз не айтасыз? Түсінбедім, не айтып жатсыз? Матка маура береді, не істесем болады дейді. Маткадағы бүкіл киста, миома, бүкіл жамандықтың бәрі бұл ер адамға деген өкпе. Мүмкін ол сіздің әкеңізге, бауырыңызға, мүмкін сіздің ол бір кезінде сізді қинаған, зорлық зомбылық көрсеткен қандай да бір адамға болуы мүмкін. Соны кешіру арқылы мен сол семинарларда сондай нәрселерді кешіруді, сондай техникаларды көп жасаймыз. Бәріне бақыт тілеймін дейді. Керемет, өте дұрыс деп жүрсің. Таразға белгісіз қыздар, Таразға қашан баратын? Өскеменге келіңіз дейді. Өскеменге екі бардым, бір емес. Сіздер жоқсыздар. Сақтаңызшы тікелей эфир дейді. Қошмамбетте тұрдым деген едің ғой дейді.
жаңа квартира дегенді айтып жатсыз ба? Қошмамбетте тұрдым. Қошмамбеттен сосын біз арасында қалаға көшіп барып, бір жыл емес, бір 6 ай ма, 9 ай ма сол квартирада тұрдық. Өзіміз Алматыға тұрғымыз келіп, сондай бір мен политехта сабақ беріп жүрдім. Сол кезде барып келу қиын болып, сол квартира алып тұрдық, бірақ қайтадан сатып, қайтадан Қошмамбетке барып үй салып көшіп кеттік. Мен қыздар бір ойымнан алып бір сіздер мына сенбей сұрақ қойғансыздар ғой. Ешқандай өтірік нәрсе айта алмаймын, себебі бүкіл Қошмамбет, бүкіл қаскелең мен көрген адамдардың бәрі осы жерде мені қарап отыр. Сондықтан мен ешқашан семинарда болсын, еш жерде болсын, бүкіл өмірімде не бар соны айтам. Сондықтан төмен жақтағы посттарды оқысаңыз, ондай әңгімелердің бәрі сөз жазып тұр. Жетісайға енді қойын, Жетісайға бара алмайтын шығармын. Мүмкін Түркістан десеңіз, енді Шымкент десеңіз болады. Астанада семинарды май айына пландап отырмын. Жауап беріңізші дейді. Сіз қайта жазыңызшы, себебі мен өтіп кетті де. Түсініксіз болып тұр. Қостанайға 31 мартта барам. Менің бүкіл не деп афишаларым тұр. Неге прямой эфирге кіргенде осы киіміңізді тастамай жай білгім келеді дейді. Оның өзінің құпиясы бар. Құралайдың құпиясы. Арнайы осын киім. Қызылордаға қашан келесіз? Қызылордаға да 2 рет бардым. Енді бармаған Қостанай, Павлодар, сондай қалаларға барайын деп тұрмын. Талдықорғанға да бардым. Сіз маған жауап бересіз бе деп жазғанша сұрақты қайта жаза салыңызшы, өтініш деп өтіп кетті. Егіздерді тудым. Егіздер қырқынан шықпай, біз сол үйді сатып жібердік та, сосын Қошмамбетке көштік. Қошмамбетте көршілерінен сұраңыздар, солар көшті біледі. Қай айда көшкенбіз? Келесіз дейді. Қайда барам? Таразға белгісіз. Түркістанға келіңізші дейді. Бұйырса барам. Павлодар 7 апрель. Аллергиядан қалай құтыламын дейді. Аллергия дегеннің енді психосоматикасын мен сіздерге айтып берейін аллергияның. Аллергия мен өзім себебі көп ауырдым. Қазір содан толыққанды жазылып кеттім. Аллергия болғанда менде сезонный аллергия болатын. 2002 жылдан бастап осы 2016 жылға дейін ауырдым. 14 жыл болды менің сезонный немен ауырғаныма. Сезонный күн мынандай август айларында құтырып кететін. Аллергияның негізгі басты проблемасы кез келген аллергияның. Сіз өміріңізді өзіңіздің сценарийіңізбен сүріп жүрген жоқсыз. Сіз өміріңізді біреудің диктовкасымен, біреудің заңымен, мүмкін ол енеңіздің, мүмкін ол күйеуіңіздің, тұрғыңыз келмейтін жерде тұрып жатсыз, істегіңіз келмейтін затты істеп жатсыз, барғыңыз келмейтін жұмысты істеп жүрсіз. Жүрегіңіздің қалауымен жасап жүрген жоқсыз. Сол кезде аллергия болады. Любой аллергия. Ол балаға өтіп кетуі мүмкін. Балаңызда қандай да бір дәріден немесе қандай да бір аллергия болса, значит, сіз бір қаламаған нәрсеңізбен не по своей сценарий дейді ғой. Сценарий деген мысалы өзіңіздің қалауыңыз бойынша. Сізде мысалы андай рахат емес та, жұмысыңыз рахат. Өзіңізге ұнамайды. Немесе өзіңіздің үйіңіз өзіңізге ұнамайды. Немесе күйеуіңіз ұнамайды. Әйтеуір бір нәрсе сізге ұнамайды, сол аллергия болып шығады. Сол енді құрметті менің қымбатты қыздарым, уже сағат уақыт болыпты. Мен ертең таңертең жол жүріп бара жатырмын Алматы қаласына. Воскресенье күні Қошмамбетте мектепте лекция оқитын боламын. Өзімнің тұрған жеріме, сол мектебіме барып, мұғалімдерге арнап, сол мектептегі мұғалімдерге лекция оқиын деп отырмын, семинар өткізейін деп отырмын. Сол үшін жолға шығайын деп жатырмын. Сондықтан сіздерден кешірім сұраймын. Ерте кетіп атсам, негізі 1 сағат болды уақыт отырғаныма. Қыздар, самый күшті бір нәрсе айтайыншы сіздерге. Самый четкий. Менің айтып жатқанымның бәрі дұрыс. Бәрі шын, себебі
вот қазір осы 20 жыл, көп әншілер айтады ғой, 20 жыл сахнадамын, 25 жыл сахнада, мен 20 жыл психологиядамын. Вот 2000 жылдан бастап, міне 19 жыл ғой, енді 20 жыл деп қазақ былай общий айтады ғой, 20 жыл осы психологияда жүріп, психология это сила. Психология деген ол руханият қой, мысалы, қазіргі біздің елбасының айтып жатқан рухани жаңғыруы, ол кезіндегі әжелеріміздің айтқан әңгімесі, Шәкәрімнің, Абайдың айтқаны, Мәшкүр Жүсіптің, білмеймін енді қандай ғұлама адамдар бар, Ибн Сина, Әл-Фараби, сол кісілердің бүкіл енді Александр Македонский, қаншама ғұлама, енді қазір аузыма түспейді, қазіргі ол нешетайы, қазіргі мықтыларды айтпай тұрған кезде, бүкіл тарихтан келе жатқан нәрсе, это сила. Бұл күш, это мощь. Біз адам өзіміздің миымыздағы бір екақтал извилина мен үйтті ол нейрондарымыз тартылып, тартылып, уже бұтшыт шығып, шариктарымыздың жартысы құлап, уже білмеймін, 40-қа 50-ге келген адамдар уже вообще миы істемейді негіз. Не память жоқ, не еш жоқ. Себебі бір психотерапевт, кәдімгі психбольницада істейтін врач айтқан, 50-ге келген әрбір әйелде психбольнойдың диагнозы, симптомы бар деп. Сондықтан енді оны айтып, біреуге айтсаң ренжитін шығар, мүмкін 50-дегі осы жерде апайларымыз да отырып, уже біз, менің ойымша 40-тағы бізде де уже психбольнойдың симптомы бар, себебі біз неадекватный адамдармыз кейде. Вообще, если сен біреуді көре алмай жатсаң, если сен біреудің артынан судить етсең, өсек айтсаң, біреуді жақтырмасаң, это уже шизофрения дейді. Шизофрения деген ол уже психбольная. Адамда ондай качестволар болмау керек өмірді жақсы сүру үшін. Вот психология сізге осы нәрсенің бәрін алып келеді, өмірге гармония алып келеді. Мен қазір таңертең болсын, күндіз болсын, түнде болсын, просто оянып кетсем, миымда уже аффирмация тұрады. У меня все хорошо, будет еще лучше. Армандарымның бәрі орындалады. Қандай да бір күйеуіме деген бір әйелдер бір құтырып кетеді ғой кейде. Мен өзімнен білемін, кейде бір құтырып кетесің, өзіңнен өзі адам жақтырмайсың, кісі жақтырмайсың, сондай болып кетеді ғой. Сондай кездерде мен қорқам. Айналаңдағы адамдарды жақтырмасаң, балаға тиеді. Бала ауырып қалады. Балаңыз ауырса, күйеуді сүйіңіз. Ең бірінші индикатор бала. Кеше Гүлбаршын Зайырова күшті бір пост жазды өзінің аяру қызы туралы. Соны оқыңыздаршы парақшасында. Бала деген ол индикатор. Ер мен әйелдің ортасындағы индикатор. Әйел мен еркектің ортасында бір какой-то минус болды ма, все балаға тиеді. Мен балаларым кеше вот мен кішкентай талшыным күйіп қалды. Күйеуді сүю керек. Мен балаларым кішкене бір жөтеліп қала ма, мен уже күйеуіме тақпақ жазам, смс пен өлең жазам, жақсы көрем, больше-больше жүрегімнен махаббатты шығара берем. Себебі бәрі балаға тиеді. Балаңыз ауыра ма, любите своего мужчину. Күйеуіңізді қатты жақсы көріңіз, сүйіңіз. Алланың берген сізге, маңдайыңызға берген бағы, алтын тәжі. Құдай сізге бір принципті, немесе президентті, немесе бір министрді бермеді ма, значит, вы этого не заслуживаете. Значит, осы сіздің күйеуіңіз, басқасы жоқ, басқа бітік қалған сізге келген кезде, потому что лайық емессіз. Вот когда лайық болған кезде, сіздің күйеуіңіз де солай лайық болып өзгереді. Сондықтан бала ауырса, күйеуді сүю керек. Күйеуді өліп жақсы көру керек. Махаббатты берген кезде күйеуге бала жазылады. Вот ренжісеңіздер де, ұрсаңыздар да, уже 20 жыл 6 баланың анасының опыты, тәжірибесі дұп-дұрыс нәрсе, потому что ол уже өмірде көрініп нәрсе, айтылып жатқан нәрсе. Сондықтан қымбатты менім сіңілілерім, алтындарым, ауырмаңыздар, шаршамаңыздар, өмірді ғажап қылып сүріңіздер. Сүре алмайсыздар ма, түсіне алмайсыздар ма, менің кітаптарымды оқыңыздар, семинарыма келіңіздер. Ал енді сіздерге көп балалы ананың атынан ақ бата. Я Алла тағалам, дастархандарыңыз тоқ болсын, қайғыларыңыз жоқ болсын, өмірлеріңіз баққа, берекеге, шаттыққа, мерекеге толсын. Қосақтарыңыз бен қосағарыңыздар, бір жастықта қартайыңыздар. Алла тағала сіздердің күйеулеріңіздің жүректеріне сіздерге деген сүйіспеншілік, махаббат, мейірімділік берсін. Араларыңыз махаббатқа, шаттыққа, бақытқа толсын. Бір-бірлеріңізге деген сүйіспеншіліктеріңіз ажырамасын. Күйеуге шыға алмай жүрген жас қыздарға, бойдақ жігіттерге, бойдақ қыздарға Алла тағалам арманыңыздағы азаматта кеп берсін. Армандағы азаматтарыңыз, қалаған жігіттеріңіз сіздерге табылып алдарыңыздан кездесін. Жақсы адамдар кездесін. Жақсы ене, жақсы қайын жұрт кездесін сіздерге. Балаларын үйлендіре алмай отырған, қыздарына күйеу бала таппай отырған барлық аналарға Аллам сіздерге жақсы күйеу бала, жақсы келін, иманды келін әкелсін.
мықты құда құдағи төрінде шалқайтын керемет құда құдағи алып келсін. Алла тағалам ұл сұрағаныңызға ұл берсін, қыз сұрағаныңызға қыз берсін, шаңырақтарыңыз биік болсын, керегелеріңіз кең болсын, өмірлеріңіз мәнді сәнді болсын, ғұмырларыңыз сұлу болсын, ғажап болсын. Қайырлы түн, әумин, Аллаху акбар. Жақсы күндерде кездескенше Қостанайға келіңіз. Делай, как я, делай лучше меня, дейді орыстар.